бірінші күніне қайды тичекміз. Арифе күні ве оғымыздегі ораза байрамлар арфесінде Қырым мүфтесі Әдемір Әли Аблаев чықышта бұлынды. Бүгін бір ай рамазанымыздың соны, бүгін арифе күнідір. Білесіңіз, милетіміздің ішінде келді кітті асырлар бойынша, арифе күнінде милетіміздің бір адетімізе көре, дини бір адетімізе көре бізім, өйлі қоқылар чықарырлар, бір-бірлерінен sevişirler. Aslında koku çıkarmak komşusuna alıp gidip vermektir. Onunkini de karşılıklı olup kaytarmaktır. Bunun manası bir insan aç da ona aş vereyim demek değildir. Bunun manası bundan ibaret. İnsan dargın olabilir komşusundan, can ağırmış olabilir. Başkasından öbür taraftaki, sol taraftaki olsun. İşte bu bizim adetimiz bundan ibaret ki dargın olan, küs olan komşular birbirlerine böyle kokular çıkaracak ve pişirdiği aşlarından komşularına sağına soluna ev tarafındaki komşulara dağıtmak ve onlardan da bir şeyler gelecek ki birbirlerinin araları gene birleşmek, babetleşmek demektir. İşte güzel bir adetimiz var iken bunu kütüp geldik. Bir ay orazamızı bitirmekteyiz. Bütün Müslümanlara gelecek orazamıza gene kavuşmak ve yarın da bayramımızı birlik beraberlikte geçirmek, bayram namazına Allahu Ekber diyen tekbirlerimizi bütün millet olup bir günde ve bir gün bir saatte birlik beraberlik içerisinde bayramımızı kılmak Allah bizlere nasip etsin ve kırgın dargın olanlara, küs olanlara da Allah hepsine vicdan, iman nasip eylesin ve birbirimizi sevmek Allah bizlere nasip etsin. Крымский ковчег театр фестивалінің ярымадамызда кечірілуі әнді чоқтан Қырым мәдениет аятындан әмиетлі вақиялардан бұрысыдыр. Әрсене бұ театр форумы театр мұхлислері үшін яңа адылар, ижади ачывылар, гүзел көрушевлер бағышылай. Фестивалінің кечкен күнлерінде белі украин актрисасы Евсеньеви Ада Роговцеваның ве Қырым театр йылдызлары Ахтем Ситаблаевның чықышлары әркезде ұнытылмай жақ тесуратлар қалдырды. Крымский ковчег театр фестивалінің Қырымда кечірілуі Қырым мәдениет аятында әнді әмиетлі вақиялардан бірісі олды. Яңа адлар ве ижади ачылуларнен бірабер фестиваль эпімізге әйі тесуратлар бағышылай. Ве бұл сәнеде Крымский ковчег өз мұхлислері үшін бек мерақылы программа азырлады. Бұл біздің Қырым татар милли театрымызде Башқа қалықлар, башқа театрлер келіп, өзің мәдениетін, істедатылы, мерақлы мәдениетін көрсетелер. Бұл театрге тек біздің қалқымызды келді, басқа милетлерді ел тапалар, білмек келеклер, мұнда Қырым татарлары олғаны, біздің театрымыз олғаны мұ, білсінлер, біз яшаймыз, бе иншалла білер-білер елларда ватанымызда яшармыз, бе мединетіміз, тіліміз, дініміз, әпсі яшар бе күлер. Мына енді 6-шы кере бұл ажайып фестиваль Милли академик театрында милли санамызда Украина, Өзбекистан, Белоруссия ве Мексикадан мұсафырлеріні қаршылай. Ама театр сайыплері оларақ Милли театрымыз фестивалына өз милли спектаклінен башлады. Сөнмеген елдізлар спектаклі жеті фажия жанрында қойылса да, сержілер тарапынан бұйық диққат іле қаршыланды. Чүнкі жәңк ве сүргінлік сөзлері әрбір ватандашымызның үрегінде терен яра кебі қалмақта. Мені! Өлмейі! Мені! Баба, генерал! Отыр ерінде! Отыр ерінде, керек алса, айым жапай алысын. Бұл сенелік фестивальде Киевнің үч театры давет етілді. Ве әлбетте Украин елдізларының санамызға чықшы оларының парлақ ойынлары әркезде әйі тесуратлар қалдырды. Сөзерия театрының «Будьте как дома» спектаклі олардан бірісі олды. Бірінжіден бұл спектаклінің мевзусы чешіт милет векелері арасында олған мұнасебетлер ве бір-бірімізге севге ве чешіт динлерге урме дұйғыларыны насыл ашламақ керекілігі аққындадыр. Белі украин актрисасы Ада Роговцеваның қараманы бір-бірімізні севмек керекміз деген сөзлер айта. Ве әлбетте намлы артистымызның дүния бақышы да айны ойле. Людям всех национальностей
Я хочу пожелать семейного благополучия, доброты в сердце, мужества, терпения. А самое главное, вот понятливость. Знаете, есть такая тоже не нами придуманная мудрость. Понять, простить, чтобы мы научились понимать, и тогда не нужно будет таить злобу, мстить, конфликтовать и так далее, и так далее, чем сейчас занимаются люди с удовольствием и много. Бұйык артистлернен бір санада чалышмақ, баяғы бір месулиеттір деп айта бізім семедешіміз актер-режиссер Ақтем Ситаблаев. Оз бірінші адымларыны милли санамызда япқан Ақтем бүгін Киевнің ең популяр театр артисті олды. Ве әлбетте, доғмыш санаға чыққанда ең әйі дұйғылар әлі чыққам дей артистіміз. Замечательный зритель. Гениальный зритель просто. Просто гениальный. Чоқтан чоқ сауыныз, патандашлар. Алла себе сау берсін. Сауыныз. Иште Крымский ковчег өз серчілеріне дабыр сыра гүзел спектакльлер бағышлаяқ. Днепрның сол тарапындаки Киев Академ театры, Полтавадаки Украин музыкал драма театры ве Могилев драма театрлері өз гүзел санайшлеріні нумайыш этеджеклер. Оғымызды фестивалінің да үч күні бар. Ве әмінміске Мексика, Өзбекистан ве Лесе Украин кедевлет Украин театрлері де өз санайшлерінен бізлеріні қуандырарлар. Арза Селимова, Алим Велиев, Максус, нәтиже программасы үшін. Сәғлі серджілер редакция мұсадындан келеатқан Мұқаддес Рамазан Парамы үлі әпіңізіні сәмімей қайырлаймыз. Юджи дініміз шартларындан келіп чыққан оразаңызыны әда әткен ібадетлеріңізіні Алла қабу ве мағбул әйлесін. Әрбір Құрантада дайыма бақтиядет, қави сағлы, құванчылы ве айдын күндер ұкым сырсын. Салықнен қалымыз.